саламатсыздар ма? Мынау Жалайыр көшесі, Әмбе Қошалбай көшесінің қиылысындағы аялдама. Мына жерде сылап жатқаны бұл бұрынғысы. Мынаны видимо кеше түнге қарай өткенде тұрғанда бұл енді құлапты. Сонда бұл қандай аялдама? Новая остановкасы ма? Или анау құлаған ба? Или специально құлатып? Түсінбедім. Специально құлатқан ба? Сонда остановка деп жүргенбіз. Мынандай соны жаздың күні істейтін тірлігі еді ғой деп қойған. Мынау не болды сонда? Ананы размері үлкендеу болған, соны кішкентай размерлі остановка қойып жатыр ғой деймін. Ужас это. Зашипеть туда было. Шымкент қаласы, Қаратау ауданы, Тұран бір мөлтек ауданындағы аялдаманың ахуалы осындай. Жаңа мөлтек аудан бұл. Бәрі жаңадан енгізіліп, білмеймін, мемлекет баласына өтпеді. Құлап атқан видео. Қазір суббота 24 сағат 2:30 әлі осындай халде жатыр. Мына қараңыздар, мына жерде бала шаға жүреді, ойнайды. Мына жерде үлкен 79-ші мектеп бар. Мына қаланың қақ ортасына Шым-Сити арғы бет. Әкімшілік Қаратау ауданының әкімі Алмас Абаев мырза жайлы орта Абылхайыр ол кісі автомобиль жолдары Ролан Ибрагимов аялдамаларды қалпына келтіріп берсеңіздер болмайды. Бір емес көптеген тұрғындар осы жерде шағымданып жатыр. Бірнеше күндер болды. Дегенімен мынау кемшіліктер жойылмай жатыр. Темір апасын қазір ше. Бала шаған көп жүретіндігіне іздер дәлел балалардың. Шамамен 500 метр жүргеннен кейін сол Жалайыр көшесі 105-ші аялдамалар төңкеріп тастаған, төңкеріліп қалған. Білмеймін, дауылдың несі ма, Шымкентте бүйтіп дауылда жоқ, қар жауын жауды енді аямай. Өздері аударып тастаса да мынаны өйстіп қалдыруға мен ойлаймын болмайды деп. Бүгін сенбі 24 сағат 2:30. Бұл уже Тұран ауданындағы Шымкент қаласы Қаратауға қарасты. Екінші аялдама. Аялдама жолдың арғы бетінде болса, мына жерде тағы біреу төңкеріліп отыр. Астарынандай. Білмеймін, бір жерден списанный остановкалар ма жоқ, әлде білмеймін, янаның көлеңкесі жоқ, я панасы жоқ. Білмеймін, бір темірді екінші темірге ауыстырғаннан ешқандай нәтиже көріп тұрған жоқ. Мына көшенің аты Жалайыр 114. 500 метр жүрген жерде остановканың ахуалын қараңыздар. Темірдің бұл бір жерден списанияға кетіп келген ба? Мұны қараңыздар, краскасы оңып оны орнатайын деп жатыр, или алып тастайын деп жатыр. Мен түсінбедім, не болып жатыр өз. Мен бір нәрсе істеп жатыр әйтеуір. Акимат ресми жауап болса, одан кейін Тұран Шымкент қаласында ең биіктегі мөлтек ауданда кішкене ық болатын, пана болатын дейді ғой кішкене. Сондай аялдамасы болмайды ау, жазда ыстық жел, жаңа район болғасын шаң, тозаң, одан кейін қыстағы аяз. Кигізіп жатыр ау деймін, қазір көрейік. Орнына түсіре ме, түсірмей ме? Түсіре алмай жатыр орнына. Түсірді. Мынау аялдама қаяқта неге келді? Бұған қанша теңге игерілді, игерілмеді? Ресми жауап күтеміз Шымкент қаласы әкімшілігі. 3-ші мегаполис. Ең көрікті, ең қауіпсіз, ең қала ғой, короче. Мердігерлер шығар енді.
Абылай хан көшесі. Кәдімгі Шымкент Тұран мөлтек ауданы. Мына жерге аялдама орнатылып жатыр. Бұл аялдамаға кім қалай отырады? Қаланың белінен келіп. Әнем, отырып көрші, түрің түсірмеймін, отырып көрші видеоға. Отырып көрші. Жүзің түсірмеймін, отыршы орындыққа. Ыңғайлы ма? Ыңғайсыз ба? Болды, рахмет түсе ғой, інім, рахмет. Білмеймін, мына жерде қанша биіктетсе де ондайға кимейді. Мынау ескі аялдама ма? Ескі аялдаманы былай қойып жатыр. Темірден. Мынау стекляшка болу керек шығар енді, болашақта. Ағаштары жаңа екен. Сыммен байлап, бит көтермекші ма? Мына жерде может биік болады шығар. Рахмет, інім. Сол Тұран Азимет деген остановка. Тонированный стекло. Освещениесі бар. Шымкент логотип. Енді жуып шайып дайын дейді шығар. Бірақ осының өзі әлі ескі орындық. Негізі бір жерден келген ба? Не болып жатыр өзі? Жаңа ма, жаңа емес па? Жартылай жаңа ма, модернизация болып жатыр ма, білмедім. Осындай тонированный болса түсінемін. Хотя мына жерге келіп тығылып тұрарсың желден. Мақұл, күннің сәулесінен, ультрафиолеттен қорғар. Хотя күн былай өтеді. Но осындай аялдамаларды қойылу жоспарланған шығар, бірақ неге ескі аялдамалар қойып жатыр?